Батыс Қазақстан облысында болса, биыл автокөлік жолдарын жөндеуге 30 миллиард теңгеден астам қаржы бөлінді. Таяуда ғана ел басына қатысумен өткен жалпы ұлттық телекөпірде Ресеймен шектесетін Орал Тасқала бағытындағы 100 шақырымдық автокөлік жолы игілікке берілді. Жалпы аймақта жыл санап асфальтты жолдардың үлесі артып келеді. Батыс Қазақстан облысындағы автокөлік жолдарының жалпы ұзындығы 6000 шақырымдай. Олардың қатарында республикалық, облыстық және аудандық маңызға ие жолдар бар. Биыл аймақта жолдарды жөндеуге 34 миллиард теңге бөлінген. Жыл сайын 500 шақырым жол жөнделуде. Ол әсіресе алыс шалғайда тұрған аудандарда қосып айтуға болады. Биылдың өзінде біз 500 шақырымды бастап, 450 шақырымы жолды аяқтап жұмысты тапсырдық. Келесі жыл қарқын одан кеммейтін болады. Ал облыс орталығында да жыл сайын 7-8 миллиард теңге қаражат бөлініп, жаңа көпірлер салынып, қайтадан жаңғыртуға, жолдар жөндеуге, жаңа жолдарды салуға үлкен жұмыс атқарылып жатыр. Жуырда мемлекет басшысымен өткен жалпыұлттық телекөпірде Ресей Федерациясымен шектесетін Орал Тасқала бағытындағы 100 шақырымдық автокөлік жолы пайдалануға берілді. Республикалық маңызға ие трассаны жөндеу жұмыстары 3 жыл бұрын басталған еді. Бұл мақсатқа Нұрлы жол мемлекеттік бағдарламасы аясында ұлттық қордан 26 миллиард теңгеден астам қаржы бағытталды. Нысан құрылысына тартылған жергілікті мердігер компания барлық жұмыстарды белгіленген мерзімде сапалы орындап шықты. Жолдың ені 9 метрге ұлғайтылатын болды. 100 шақырым жол толығымен екінші дәрежелі жол есебіне саналады. Жаңа технологиялардан бұл жерде облысымызда алғаш рет щебеночный мастичный асфальтты бетон қолданылды бүкіл жолдың ұзындығына бойына. Және мынау суға құйылмалы көп учаскелерде геотекстиль орнатылған болатын. Жаңа жол арқылы тәулігіне 4,5 мың автокөлік қатынай алады. Тасқала шекара бекетіндегі жол аумағының ұлғаюы көршілермен арадағы алыс беріс пен барыс келістің көлемін 2 есеге дейін арттырады. Сонымен қатар батыс Еуропа, батыс Қытай халықаралық көлік дәлізіндегі транзиттік ағынға да оң ықпал етпек. Жергілікті маңызы бар жолдарға жылда 150 миллиард ақша бөліну керек. Соның аясында біздерге күні бүгінге біздің жолдарға, облыстық маңызы бар жолдарға 7 миллиард ақша бөлініп отыр. Соған біздер 112 километр жол жөндейміз деп жоспарлап отырмыз. Алдағы 3 жыл көлемінде Жәнібек, Бөкей ордасы және Қазталов аудандарына апаратын жолдар жөнделеді. Шалғай аудан тұрғындары үшін бұл зор қуаныш. Сондықтан әл-ауқатты арттыру бағытындағы әрбір жетістікті тәуелсіздік табыстары деп бағалайды. Қазір салынатын жолдардың жобалық құжаттары дайын, құрылыс жұмыстары алдағы жылдың көктемінде басталады. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Руслан Ғазезов, Қанат Махмұтов, Батыс Қазақстан облысы, хабар 24.